Сәлем етсіндер ме балалар, бүгін біз 856 есеп шығарамыз. Сан теңсіктерін анықтамасын пайдаланып, немістейміз? Салыстырамыз, ал теңсіздік түрінде жазамыз. 1,5, 1,5-тен 1 дейді. Сол қайсысы үлкен болады? На, 5-тен 1 деген ондық бөлшекке айналдырсақ, мына 2 өтсек 1,2 болады иә біріншісінде. Онда 1,5 үлкен бе, 1,2 үлкен бе? Әрине 1,5 үлкен. Енді екіншісі 4-тен 1, 0,4. 4-тен 1-ді ондық бөлшекке айналдырсақ, 25-ке көбейтеміз. Алымында бөлімде 100-ден 25, 0,100-ден 25 болады. 0,100-ден 25 үлкен бе, 0,4 үлкен бе? Әрине 0,4 үлкен. Енді 50-ден 17, 0,122. 50-ден 17-ні біз не істейміз? 2-ге көбейтеміз. 50-ден 17, 50-ді 2-ге көбейтсе 100, 17-ні 2-ге көбейтсе 34. 100-ден 34, ол 0,100-ден 34 болады. Енді қайсы үлкен? 0,100-ден 34 пе, 0,100-ден 22 ма? Әрине 0,100-ден 34. -2,5, -2,3. Бұнда 0-ге жақын қайсы негіз теріс сандарды? 2,3. Онда 0-ге жақын сан үлкен. Білесіндер иә, теріс санда әр қашан 0-ге жақын сан үлкен. 2,3 үлкен минус. Енді мынау 25-тен 8. 25-тен 8-ді 5-сінде қарасақ, 25-ті 4-ке көбейтсек 100, 8-ті 4-ке көбейтсек 32. 100-ден 32, ол 0,100-ден 32. Енді бүтіндеріне қарасақ, 0 үлкен бе, 1 үлкен бе? Әрине 1 үлкен. Енді мына жерде минус 0,3 және 0. Бұнда қайсы үлкен? Әрине 0, өйткені 0-ге жақын өзі 0 ғой. Ал теріс сан әрқашан 0-ден кішкентай. Балалар, осы видеоның астында Telegram топ деп, Telegram топқа, міне біріншісі, одан кейін Instagram-ға арнайы тікелей эфирлерге шығып отырам, одан кейін YouTube каналдарға сілтемелер тұрады. Соған арнайы қосылып қойыңдар.